Иран мен ақш қайта келіссөзге келуі мүмкін. Екі тарап та қазір тығырыққа тірелген сияқты, өйткені соғыстың 45 күнінде екі жақ сәл үзіліс алып, 2 аптаға дейін осы келіссөздерді қайтадан жандандыру бойынша келісімге келген еді. Исламабадта екі тараптың кездескені мәлім, және бұл кездесудің уақыты тіпті 25 сағатқа дейін жеткенін айтады, бірақ қос тарап ешқандай да бітімге келе алмады. Оны вице-президент Американың Венс өз елінде мәлімдеді. Екі жаңалығым бар деді. Бірі, екі тарап кездесті, екінші жаңалығым жаман. Екеуі де келіссөз ештеңе нәтиже бермегенін айтты. Енді осыдан кейін әрине Трамп Иранның порттарын теңіз блокадасына аламыз дегені мәлім. Иран тарапы жауап берді. Онда әлемдегі жағдайдың күрт ушығуы мүмкін. Оны Иран өте жақсы біліп отыр. Мұнай дағдарысы қазір қайтадан өте қатты тығырыққа тіреліп тұр. Жалпы бұл мұнай порттарының блокадасы әрине Қытай сияқты елдерге өте қатты тиеді оның экономикасына. Әрине Қытайдың үлкен жаңағы запас дейміз, запас қоры бар. Бірақ ол үлкен қордың өзі небәрі 2 айға дейін, 3 айға дейін жетуі мүмкін. Сондықтан да бұл таяу шығыстағы шиеленіс әрине Қытай сияқты үлкен елдерге ешқандай да пайда әкелмесі анық. Жалпы бұл Ормұз бұғазы маңындағы таяу шығыстағы шиеленіс әлемге ешқандай пайдасы жоқ, өйткені бағаның бәрі әрі қарай өсе береді, инфляция күшейеді және экономикалық дағдарысқа ұласуы мүмкін. Ал Трамп мұның бәрін біледі. Әрине Американың өзіне нақты экономикалық дағдарыс келуі мүмкін емес деп айтады. Дей тұрғанмен де Американың өзінде де мұнай бағасының артқаны мәлім, және Трамптың осыған сәйкес рейтингісінің төмендегені тағы мәлім. Және 8 миллионға жуық адам Америкада әртүрлі штатында Трампқа қарсы көтеріліске шыққаны мәлім. Көтеріліс болғанда ол бейбіт көтеріліс, ешқандай да жаңағы текетіріс болған жоқ. Құқық қорғаушылармен дей тұрғанмен де әрі қарай жағдай ушыға беретін болса, әрине ақштың өз ішінде адам халқы қатты көтерілуі мүмкін. Трамп оны жақсы біледі. Сондықтан да енді Иранмен тағы да келіссөздердің екінші раунд, яғни ары қарай келіссөздерді жалғасуға мүдделі екенін айтады. Соңғы уақытта әрине Трамп Рим папасына да тиісті. Оны Рим папасы тиіскеннен кейін әрине Италияның премьер-министрі Трампқа қарата бұның тиіскені жөн емес екенін айтты. Рим папасы енді Италияда, жалпы Европада өте шіркеудің өте жаңағы саяси жағынан болсын, өте маңызды және жаңағы бетке ұстар демейміз, енді маңызды діни деп айтсақ болады, діни тұлғасы, саяси тұлғасы. Сондықтан да әрине Трамптың Рим папасына тиіскен сөзі, True Social деп аталатын әлеуметтік желіде жазғаны, оның кекеткені әрине европалық лидерлерге ұнай қоймасы анық. Енді Трамп ары қарайда қазір Рим папасы демекші, осы сәуірде Алжирге барған сапары кезінде жаңағы теракт болуы мүмкін жағдайлар орын алды. Сол қалаға жақын маңда 2 адам жанкешті өзін атып жіберді. Яғни қазір әлемде қарап отырсаңыз, әрине теракт болу мәселесі өте жоғары. Сондықтан да бәлкім Европарламент, Еврокомиссия босқындарды, құжаты жоқ мигранттарды өз еліне қайтару бойынша заңды қабылдап жібергені мәлім. Оған көптеген депутат тік тұрып, қолдарын шапалақтап қарсы алды. Өйткені Европада мигранттар өте көп. Оның үстінде украиндық босқындар бар. Өзімде сондай босқындардың бірімін. Өйткені Ресей Украинаға соғыс ашқан кезде Украинаның халқы 8 миллионға жуық адам әрине бас салып Европаға қарай үдере көшкені мәлім. Европарламент, Еврокомиссия Еуродақтың 27 еліне барлығына бірдей тең жүретін заңды қабылдады. Ол заң бойынша әрине украиналық босқындарды
қабылдап алу, оларға жұмыс жасауына мүмкіндік беру және медициналық, оның ішінде мысалы мен Испаниядан босқын статусын алдым, медицина, денсаулық тексеру бәрі Европарламенттің, Еврокомиссияның өкілімен берілген, яғни Испания осы құжатты, осы қарарды өз еліне қабылдады. Сондықтан мен сияқты босқындар сол Испанияда тұруға, жұмыс жасауға, денсаулығын тексеруге болғады. Және ол ешқандай да ақысыз. Сол сияқты мен сияқты тағы 8 миллион адам, менің төлқұжатым қазақстандық дей тұрғанмен де Европарламентте, Еврокомиссияда, Евродақта құқық деген нәрсе құр сөз емес. Украинада 5 жылдан артық тұратын қазақтар да осы Европаның көмегін алуға мүмкіндігі туды. Енді біздің заңдық құжат бар дейік, өйткені соғысқа байланысты бәрі үдере көшкеннен кейін Евродақтың адамдары, Евродақ жалпы осы босқындарды қабылдауға заң шығарып, сол заң аясында қабылдады. Бірақ Европаға Италия арқылы, Испания арқылы көптеген заңсыз мигранттар да күндіз түні келеді, әсіресе мұхит тыныш кезде, теңіз тыныш кезде, сол теңізге алба-жұлба қайықтармен осы Европаға жетіп алатын мигранттар өте көп. Әсіресе көрші кедей елден, Марокко елден, оның Африка еліне де осы Испанияның шекарасы бәрібір шектеседі. Сондықтан да әрине өте көп, тіпті 9 күннің ішінде, мысалы сондай статистика болған, 3000 адамға жуық, яғни күн жылы теңіз тыныш кезде әрине Европаға мыңдаған мигрант ағылатын сәт. Енді осы заңсыз, құжаты жоқ мигранттардың бәрін өз еліне қайтару бойынша Европарламент заңды қабылдады. Сол заң аясында тіпті Европаның әр қаласында жүрген мигранттар сол сәтте өзінің депортация жасап Европадан, Евродақтан шығарылатын болады. Енді оның бәрін жасап отырған себебі әрине қазір әлемдік жағдай өте шиеленісіп тұр. Мигранттардың, заңсыз жүрген адамдардың қауіпсіздікке келтіретін қауіпсіздік бойынша әрине оларда құжаты жоқ болғандықтан олардан сұралмайды ешкім. Сондықтан әрине Европа өзінің қауіпсіздігін қамтамасыз еткісі келеді. Оның үстінде Трамп та өзінің мигранттарын талай айдады. Әсіресе Мексикаға өтеген көптеген көздерінен жас ағып тұрып, қаншама мигрант құжаты болмағаннан кейін жаңағы Америка құрама штаттары оларды депортациялады. Соны енді Европада істейін деп отыр. Ал енді қайтадан таяу шығыстағы шиеленіске келетін болсақ, әрине Трампты қазір өзінің елі де қыспаққа алады, мұнай дағдарысы қыспаққа алады, Қытай да қайта-қайта оны сөгіп отыр. Тек қана Қытай емес, бұл шиеленіс жалпы әлемге, Европаға, Азияға, ешқай елге керексіз. Жалпы қазір екі ел, Иран тарапына ақш, мысалы ақштың қойып отырған талабы байытылған уран қорын толығымен ақшқа өткізу және ядролық бағдарламаларды 20 жыл бойы, кем дегенде 20 жыл бойы қолға алмау. Иран тарапы бұнымен келіспейді, Ормұз бұғазын толығымен аша салғысы келмейді, өйткені шығындарды өтеу керек деп есептейді ақш, өйткені 45 күн бойы мысалы үстінен бомбаланды, әрине оның шығыны өте үлкен. 30 мыңға жуық тұрғын үй қираған туралы айтылады, бәлкім бұл ақпарат одан да көп болуы мүмкін, болса сондықтан да бүткіл шығындарды қайтарсын, не болмаса Ормұз бұғазын приватизация дейді ғой, яғни өздеріне ғана жұмыс жасап, осы Ормұз бұғазы толығымен Иран тарапына беруі керек деген сияқты ақпараттарда айтылады. Әрине ол оған Трамп та қарсы емес, жалпы бұл әлемге де өте қатты тиімді емес. Өйткені әр мұнай танк үшін $2 миллион алатын болса, әрине Иран ол тек қана мұнайдан ғана емес, осы Ормұздан да талай пайда көруі мүмкін. Енді бұл ашық теңіз, ашық сауда теңізі, мұндай қыспаққа алатын болса, бұдан салық алатын болса, әрине онда барлық әлем, тіпті ақштың өзі Трампқа бұл соғысты неге аштың, керісінше жағдайды күрделендірдің деп сұрақ қоюы мүмкін. Және Трамптың құлаған рейтингісі ары қарай да құлай береді. Трамп оны жақсы біледі. Сондықтан да Иранмен тағы бір келісім жасауға осылай мүмкіндік жасап отырған сияқты, және оған
Трамптың өзі мүдделі сияқты. Енді Иран тарапы бәрібір де өзінің байытылған уран қорын бергісі жоқ, және я келіседі ядролық бағдарламаларды сәл шегеруге, бірақ 5 жылдың көлемінде 5 жыл ғана шегеруі мүмкін, бірақ ақш сұрап отырған 20 жыл емес. Сондықтан да енді қалай бұл келіссөз әрі қарай жалғасады, оны уақыт көрсетеді. Қазір мұнай бағасы осы келіссөздерді айтқан кезде қайтадан төменге қарай құлады, 100-110, бірақ ақш тарапы осы Ормұз бұғазындағы Иран порттарын блокадаға аламыз деп жариялағанда мұнайдың бағасы қайта көтерілген еді. Яғни Трамптың Иранның келіссөздері мұнайдың бағасына тікелей әсер етіп тұрған жайы бар. Ал Украина-Ресей арасындағы соғыс әрине осы Пасха мерекесі қарсаңында 34 сағат сәл тынышталған еді, бірақ екі тарапта бұл тыныштықты 1000-ға жуық рет бұзды деп мәлімдеді. Қазір қайтадан Ресей тарапы Украинаға дрон, оның ішінде ескендір зымырандарын қайтадан жалғастыруда. Жалпы қазіргі күні мен сіздерге айтқаным, Ресейдің өз ішіндегі интернет желілері өте әлсіз жұмыс жасауда. Сондықтан да мықты кез дүркіреген Украинаға қатты қарсы Z-блогерлердің өзі интернет жұмыс жасамағаннан кейін әрине билікке қарсы, Путинге қарсы қатты сөйлей бастаған. Тіпті соңғы уақыттарда, соңғы сағаттарда Z-блогерлердің қамалғаны туралы ақпарат айтылып жүр. Ал енді Қытай сияқты жасағысы келетін сияқты Путин, өйткені Қытайда да интернет жоқ, сондықтан бәлкім жаңа Цзиньпиннен сабақ алып жүру, жаңа үлгі алып жүруі мүмкін. Дей тұрғанмен де Ресей әрине қазір көтерілуі мүмкін емес деп сарапшылар көтерілуі мүмкін деген пікірлерді айтуда. Әрі қарай интернет бұғатталатын берсе, бірақ 4 жыл, 5 жыл бойы соғыста көтерілмеген халық қазір көтеріледі дегенге мен өзім аса сене қоймаймын. Бірақ бұның бәрін уақыт көрсетеді. Менің есімім Аида Қыдырбай. Арнама жазылып қойыңыздар, комментарий жазыңыздар, және әлемдегі саяси жаңалықтарды, Украина-Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтерді менің парақшамнан бақылап отыруға мүмкіндік бар. Олай болса, келесі кездескенше дейін.